маска есть? Да. Оденьте, пожалуйста, я ж попросил. Какие метры друг друга есть, что ли? Не понял. Метры друг друга сидят? Я попросил вас маску одеть. Вот я одел. Метры друг друга есть? Спасибо вам. Господи. Почему сидят тогда так у тебя? Қоғамдық көліктегі жолаушыға бетперде киюін өтінген жүргізушінің жанайқайы Петропавл қаласында таспаға тартылған екен. Сақтықта ғорлық жоқ. Тіпті автобусты тізгіндеген талапшыл жігіт маскасыз адамдарды салонға кіргізбейтін көрінеді. Сейчас такое положение. Вот, во-первых, вы в первую очередь меня будете подвергать опасности. Ну и, конечно же, окружающих. Поэтому извините, ничего личного, но без маски я вас не смогу взять. Ну, пару остановок. Нет, молочек, извините. Извините, мне нужно ехать. До свидания. Приходится не запускать пассажиров. Ал карантин режимінде елде енгізілген ережелерді болжытпай орындауға келгенде алматылықтарда салғырттық танытуда. Бүгін бізде арнайы көшеге шығып, оңтүстік Астанадағы тұрғындардың әрекетін бақылап көрген едік. Иә, бетперде таққандардан гөрі маскасы жүргендердің саны көп. Арнайы жүргізген сауалнама барысында берген жауаптары да сан түрлі. Көпшілікке кіргенде автобустың ішінде сондай жерлерде таға мен былай постоянно ыңғайсыз маскамен жүрген. Расслабление алған ғой қазір. Былай уже когда өздері естесе туған туыстары жолдасы ауырғанда сонда уже киетін шығар. Енді елдің статистикасына сүйенсек енді өте қауіп болып тұр, маска кию обязательно. Ал қоғамдық көлік жүргізушілері әуелде кірген жолаушының барлығына ескерту жасайтын. Қазір қауіпті індет жайлы хабарлаудан шаршаған. Өйткені жұрттың жүйкесі сыр бере бастаса керек. Көріп тұрғаныңыздай көбісінде маска жоқ қой. Жазылып айтылып жатыр күнделікті телевизорда. Біздер жүргізушілер неблагодарный жұмыс істейді ғой орысша айтқанда. Біз өзімізге айқайлап кетеді орыс. Бәрі ашулы халықтың бәрі білмейді неге екенін. Бұл індетті тез құрықтау үшін денсаулық сақтау министрлігінің өкілдері де дабыл қағуда. Бетпердені бетке емес тек екке таққан тұрғындарға таяуда еліміздің бас санитары қатаң ескерту жасаған еді. В любом закрытом помещении нужно носить маски. При этом мы наблюдаем, что маски носятся неправильно. Зачастую маски носят на подбородке. Уважаемые казахстанцы, ношение маски на подбородке никак не защитит вас от вируса. Маска должна закрывать лицо и нос. Дистанция азанга кешке уақыттарда вообще сақтамайды, потому что олар ішіне қарамайды, мне бірі толып отырады. И содан бойын маскілерін кимейді, ешкім қарамайды біріне бірінші. Сыйлау деген жоқ бұл. Адамдар маскамен отыр ғой, вирус шықпасын деген. Қазір айтамыз, маскасыз кіріп барса адамға айтамыз, маскаңды ки деп. Оған қарамайды, потому что маскасы жоқ адамның. Сақтық шараларын құлаққа ілмегендіктен болар Қазақстанда коронавирус жұқтырған халықтың саны сәт сайын өтіп барады. Бүгінгі, яғни 2020 жылдың 29 маусымындағы статистикаға сүйенсек, елімізде COVID-19 инфекциясына іліккендердің саны 21327 адамға жеткен.